Мына шыбын Альпикошты шағып алды ғой. Мына қара, көзін шағып. 2, 3. Ыстық болып кетті ғой. Терлеп тұрғанымда терезені ашайыншы. Терезені ашып жіберейінші. Ай. Ыстық болып кетті. Ыстық болып кетті. Уф, терезені ашып алмасам өйстіп. Альпикош, кел тез. Ту, ненің дауысы шығып жатыр, Назылша? А? Үйге шыбын кіріп кеткен ба? Иә. Ызылдап тұр ғой, мына терезені ашып қойып жаңа кіріп кеткен ау деймін, иә? Ойбу, қаяққа, қаяғына кетті екен енді үйдің? Мә, үйдің бәрі. Мамаңғылар кіріп кетті. Кәне? Ей, шыбынды тауып алайық, ұрайықшы шыбынды. Қазір үйдің бәрін бүлдіріп тастайды боқ-боқ қылып. Мынаны сен әкелдің ғой жаңа садиктен, Назылша? А? Иә. А, күшті салыпсың ғой суретті. Иә, сол шыбынды ұрайықшы. Біреуі бар еді ғой жаңа. Ма, ма, ұста, ма. Ұста. Қазір шыбынды ұрамыз. Ызылдап дауыс шығып тұр, бірақ білмей тұр қаяқтан шығып тұрғанын. А? Ойнайын десек, иә? Мына Альпикош ойнайын десе, мына шыбын жүр. Қазір өлтіріп тастайық шыбынды. Мына шыбын. Иә, қаяқта, қараш, қараш, қаяқта тұр, қаяқта тұр? Қаяқта тұр шыбын? Мына жақта тұр ма? Ей, ызылдап тұр, естіп тұрсың ба дауысын? Ей, міне жүр ғой шыбын. Ой, мына шыбынды өлтірейікші. Ту бір. Неге ұшпай жатыр мынау? Ей, мына бөлмеге кіріп кетті ғой. Ту бір. Қалай табамыз енді? Қу, қу, айналып қуш тез. Альпикош, ұр шыбынды. Мә, мына шыбындай. Қу шыбын екен қазіргі шыбындардың өзі. Шыбынға сюрприз? Ту, қумаш, Назылшақ. Не сюрприз көрсетейін жатсың? Ойбай, мына қанатын қараңдар. Өлә, дәу болып кетіпті ғой мына қанаты. Ұр, ұр, Альпикош, ұр тез мына шыбынды. Масқара. Терезе ашық па, терезе ашық па? Қайтадан шығарып жіберейік терезеден. Ұр, ұр, Назылшақ, ұр. Ту, қашып кетіп жатыр ма? Татыр, татыр, бергеніңдерші, қонғанын көрейік. Қонғанын көрейік. Бері кел, бері кел. А, жүре берсін мына өзі. Біз өтірік ойнай тұрайық, бізді кетіп қалсын деп ойласын, иә? Кет, доппен ойнай тұрайық. Сосын жаймен бір жерге қонады ғой. Сол кезде өлтіріп тастаймыз, иә ма? Мына доппен ұрып жүр. Ей, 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 Альфикош, Назылшақ, Назылшақ, маған қарасай. Түш, ане шыбын тұр. Жаймен өлтірейік, иә ма? Мен жаймен артынан барайын, иә ма? Или сен барасың ба? Мен барайын ба? Татыр, татыр, татыр. Мына не істеп тұр? Бір нәрсе ішіп тұр ма, жеп тұр ма, бірдеңе болып тұр. Ей, Альфикош, татыр, қума, қума. Ей, қашып кетті ғой. Өзім зорға ұстайын деп тұрсам. Ту бір. Мына шыбын Альпикошты шағып алды ғой. Мына қара, көзін шағып алыпты мына Альпикоштың. Мынау шағып алды ғой мынаны. Бері кел. Бері келші, Альпикош, айттым саған, қасына неге бардың жаңа? Бері кел, кәне, көзіңді көрейін. Бері кел, бері кел, кәне, көрейін. Мені не көріп жатсың? Мына көзің шағып алыпты ғой енді. Кел, кел, сок берем, кел, сок берем, келе ғой. Қазір жанын шығарам ол үшеу. Ту, мына шыбын шағып алды ау мына қызды. Масқара. Мына қара. Қолын қанат тапты еще қолын. Қып-қызыл болып тұр. А? Мына шыбынды мен өлтіруім керек қалайда. Қазір татыр, Назылшақ. Берші маған, жаңа нем қайда? Мынау мен бат бір таяқты берші. Қайсысы бар, сонымен ұрып өлтірейін, кел. Әп кел, әп кел, әп кел. Жаймен ұшып кетпесін, татыр. Ту, мына шыбындай. Жаймен барайық артынан. Тракторына қонып тұрған кезде өлтірейік. Жерге қонып. Ей, өлтіріп тастадық қой мынаны, шыбынды. А, терезені ашшы, терезені ашшы, далаға лақтырып жіберейін. Терезені аш, иә ма, далаға лақтырып жіберейін. Мына шыбынды лақтырып жіберейін мен. Бір, екі, үш. Шыбынды лақтырып жіберейік далаға. Далаға лақтырып жіберейік шыбынды, иә, кетсін. Кет, кет. Альфикош, қане сенің, ей, көзің жағып алды ма? Ойбай, ісіп кетті ғой. Кәне, қолын көрсетші, қолыңды көрсетші, кәне. Қолын қанат тастапты ғой Альфикоштың. Не болды, басып кетті ма? Ештеңе кетпейді. Мә, достар, Ержігітті, ана Альфикоштың қолы қанап жатыр, көзі ісіп кетті. Ту, мына шыбын шағып алды. Ей, мынау не, терезенің алдында тұрған? А? Қазір мына қызға су беріп жіберейінші. Терезенің алдында тағы бір нәрсе тұр ғой. Альфикошқа тамақ салып бердім. Жылап кетті ғой, жаңағы шыбын шағып алған ғой. Терезенің алдында тұрған. Мына қара. Не болды? Ей, мына қара. Мына шыбын қайтадан келіпті ғой. Мынау не, өлмеген ба мына шыбын? Еще блатной очки киіп алыпты мына шыбын деген. А? Ой, мына шыбын ысылдап. Түбір, енді бұны қалай өлтіреміз? Жаңағы шыбын масқара. Альфикошты не істеп еді? Мынау сол шыбын емес па? Сол шыбын емес па мынау? А? Ей, кетсей сен, неге біздің үйге кіре бересің? Та есік жаппайсың ба жаңа? Жауып жауып тастамайсың ба есік, терезені? Соны жабамыз ба? Сосын өтпей ма? Қатты жауып қойшы онда. Ой, мына шыбындай. Түбір. Ей, түш, түш. Мынау ше, кіріп кете береді екен. Бұны алдап сулап қазір далаға шығарып жіберейікші, иә ма? Өтірік алдайықшы мына шыбынды. Не ол, не, не тауып алдың? Не? А, не тауып алдың? А? Түш. Өлтірсе енді соны. Жүр. Мына шыбынды қояйықшы, жүр. Назышақ, мына шыбынды қушы тез, ана, ана, ана есіктен шығарып жіберейік. Мына шыбынды айтамын, өзінше блатной болып очки киіп алыпты. Түбір. Далаға шығарып жіберейік, мына бөлмеге кіріп кетпесін. Ей, Назлышақ, сен ана шыбынды қуып келші, мен даланың есігін ашып келейін. Даланың есігімен шығып кетсін далаға қарай. Терезеден кіріп кете берді ғой қайта қайта. Шына шыбынды шығарайықшы. Шықты ма? Шыбын кетіп бара жатыр. Қуып жібердік шыбынды. А? Ара? Ойбой, енді ара кіріп кетпесін, масқара, арамен алысып кетпейік. Қуып жібердім шыбынды. Түш, есік жабайық, мынау қайтадан келе жатыр. Мынау келе жатыр қайтадан шыбын. Кеттік, жүр, кеттік, үйге кірейік, болды. Ашақ, бол, кір, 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 кір. Достар, біз жаңағы шыбыннан қашып бара жатырмыз. Далаға шығарып жібердік, білмеймін қаяққа кеткен. Үйдің есігін құлыптап, уже кетіп бара жатырмыз далаға. Қараңғыда енді шыбын бола қоймайды ғой деп. Әй, Ержігіт, сен қаяқтан келдің? Бағана үйге шыбын келді ғой, біздің үйге. Дәу шыбын. Дала. А? Сол сен ба, не? Өлә, сен бізді алдағансың ба сонда? Масқара. Біз онда үйден қашып бара жатсақ, жарайды, онда біз ойнайтынға бара берейік. Иә, ойнайтын жерге барамыз.